Бұл видео қазақ отбасылық байланыстың қыр-сырын біле бермейтін үшін жасалынған. Өйткені туыстар қазақтың басты байлығы, сондықтан қазақ үшін отбасылық байланыстың қыр-сырын білу маңызды. Отбасы қазақ үшін қасиетті ұғым. Отбасыда туылып, тәрбие алып жатқан бала сол шаңыраққа тән қасиеттің бәрін өзіне сіңіріп алады. Әрбір азамат есейген соң отбасы құрады, кейіннен өз отбасынан алған тәрбиесін өз ұрпағына көрсетеді. Сондықтан қазақ отбасыларда балаларды тәрбиелеуге ерекше мән береді. Отбасы мүшелерінің арасында ерекше қарым-қатынас ғасырлық дәстүрлермен бірге орнатылған. Бұл дәстүрлер қазақ ұлтының ғасырлардан озып, біртұтас ұлттық ретінде сақталуына мүмкіндік берді. Қазақ отбасыда тәрбие берудің негізгі қағидасы үлкендерге құрмет, кішілерге ізет. Ал енді толықтай қарастырайық. Ал кеттік. Қазақ отбасыда туыстар үш топқа бөлінеді: өз жұрты, нағашы жұрты және қайын жұрты. Алдымен бірінші және ең негізгі туыстық топқа өз жұртына кіретін жақын туыстар: ана, әке немесе көке, оңтүстік жақта көке деп үлкен ағалары да атайды. Ата, әже, аға, көке немесе үлкен ағасы. Апа, тәтте, оңтүстік жақта көкені де тәте деп атайды, ал орталық Қазақстанда үлкен тәтесін апа деп атайды. Әпке, үлкен әпкесі. Іні, кіші бауыры. Сіңлі, кіші сіңлісі, үлкен әпкелер атайды. Қарындас, кіші қарындасы, үлкен ағалар атайды. Туыс-тума, әке жағынан болатын туыстар қатты жақыны емес. Бөле, екі апалы сіңлі қыздардың балалары бір-біріне бөле. Жиен, немелер, қызының балалары. Немере, немелер, ұлының балалары, ұрпақ жалғастырушысы. Жиеншар, қыздың немелері. Жеңге, үлкен ағасының әйелі, ең үлкен ағасы. Келін бала, кіші баласының әйелі. Жезде, үлкен әпкесінің күйеуі, ең үлкен әпкесі. Күйеу бала, кіші қыздың күйеуі. Екінші топқа анасы жағынан болатын туыстар, нағашы жұрты. Әсіресе нағашы ата, анасының әкесі, ата. Нағашы ана, әже, анасының анасы, әже. Нағашы аға, көке, анасының ағасы. Нағашы апа, тәте, анасының әпкесі. Құда жекжат, анасы жағынан болатын алыс туыстар. Қабырға ағайын, анасы жағынан болатын алыс туыстар. Балдыз, әйелінің кішінілері мен сіңлілерін күйеуі балдыз деп атайды. Бажа, екі апалы сіңлі қыздардың күйеулері бір-бірін бажа деп атайды. Абысын, ажын, екі ағалы-інілі бауырлардың әйелдері бір-бірін абысын деп атайды. Төркін, бір сөзбен айтқанда елінің туыстарын төркін деп атайды. Туыстардың үшінші тобына күйеуі немесе елі жағынан болатын туыстар тобы, қайын жұрты. Бұл күйеу. Құдалар, күйеуі немесе әйелі жағынан болатын туыстар. Қайын ата, күйеуінің немесе әйелінің әкесі. Ене, қайнене, күйеуі немесе әйелінің анасы. Қайнаға, күйеуі немесе әйелінің ағасы. Енді қазақ тойында еш қиындықсыз кімнің кім екенін біліп отырасыз деген үміттеміз. Осымен аяқтаймыз. Бізбен болғаныңыз үшін алғыс. Қазақстан туралы қызықты және жаңа мәліметтерді өткізіп алмас үшін біздің каналымызға жазылыңыз. Өз идеяларыңызды бізді поштамызға немесе пікір қалдырып, лайк басып қойыңыз. Біз Instagram парақшамызға жазылыңыздар. Сондай-ақ біздің басқа да видеоларымызды қарауыңызды сұраймыз. Келесі кездескенше сау болыңыз.